Жабаев. Ысыраншы батыр поэмасы. Оны шыңға шығарған қонысы жоқ ол қысқа, жаз жайлауы үш қоңыр, қыз көшеді арысқа. Жапыр ашты аз ата ұлы жүзде туысқа, өз әкесі қашкеді, арқа атасы қарасай. Бір жақыны сауырық, жөнде көрсе шаладай, тұқым қуған батырлық, үзілмей аққан сағадай. Ұлы жүздік қазақтың ық жағында қарадай, жел жағына панадай, сол сияқты батырға. Алыстан қонақ келгенде, қалатын күні көп еді, қонақ асын таба алмай. Жамбыл Жабаев. Отрывок из поэмы «Сураншы батыр». Ветер в песне рассказал, отчего в гнездовьях скал Сураншы, батыр народа, одинокий стан избрал. Пастбищ он своих не знал, табуны султан забрал, коротки батыры руки, царь султану помогал. Бушканери жил, как рысь, ночевал зимой ворысь, но дорог таких не ведал, чтоб у радости сошлись. Был отцом его коске, жил он вечно на песке, он во сне лишь видел травы и мечтал о них в тоске. Прадед старый красай, прячась в норах, как лиса, проклинал судьбу дерева, ненавидел небеса. К рабству черному привык, он вернее чужих владык. И один был в сильном роде, был бесстрашный Саурык. Люд степной его любил, в сердце сокола носил. Сын народа, сын батыров, Саурык бесстрашен был. Жамбылдың аты Акынба, Жылқадай жыры ақпаса. Ақын деген бір бұлақ, көмілер көзін ашпаса. Көзін ашар көпшілік, сөзіне тыңдап қостасан. Арзан болар алтын сөз, өз жүрге қостасан. Ел қадірін ер бұған, ерлер білер деген сөз. Зер қадірін зер соққан, зерге білер деген сөз. Умыр барда ескірмес, бағрасы көңден өрен сөз. Алтын әрге ел барда, Сталин сынды ер барда. Өдерген елін айырбас, елі жүксі адамнан, ері жүксі адамнан. Ұсарма бала жүзберіс, 93-те Жамбылдың. Күліш сынды бақшысы, ұсады демей не дерсіз. Жамбыл Жабаев. Песня об искусстве. Акын литой по степям называет, чья песня весенним разливом не льется. Акын ли, кто в трубку беззвучно дует, чья песня, как пламя костра, бушует. Акын вдохновение и славный, и что, чью песню лелеет и любит народ, чью песню лелеет родная страна, чью песню и подвиги любит она. Величием народных героев полна, бессмертное слово проходит в века, и песни седого купца-старика заботу несут о колхозной таре, о новом ружье, о простом самоваре, о хлебе, о счастье цветущих степей, о славе пляж. Я песни мою, я молод и горд, я проживший 100 лет, я выросший в бурях, народный поэт.